бүгін люлякибапты үй жағдайында жасап көрдім ең алдыменен фаршымызды ертіп аламыз бір кусок нанды езіп алдым ішіне зира кориандр шашлыкке арналған приправа тос және де қара бұрыш салдым сұйық май чеснок және де бір пиязды майдалап блендерден өткіздім және бір жұмыртқаны салып жақсылап қолменен мыжғыладым одан кейін біз палочканы осындай сұйық майды сеуіп аламыз да палочкамызды майлап аламыз шашлигімізді маринадтап болғаннан кейін 20-30 минутта маринатқа қойып қоятын боламыз сәл кішкене демалдырып одан кейін палочкамызге қолдың көмегімен орналастырамыз қызып тұрған пешке 180-200 градуста 40 минутта пісіретін боламыз картошкамды мен осы сыртын ашып қайнатып алдым ішіне дәмді специяларымызды салып алып жақсылап араластырып аламыз мендегі чеснок паприка және де бір приправа картошкаға арналған соның барлығын сұйық майменен араластырып картошкамызға жақсылап жағып шығамыз духовкаға 10-15 минутқа салып қызартып аламыз біздің шашлыгіміз дайын алдына жаңа дайындаған картошкамызды салып аламыз туралған пиязымызды салып шығамыз үй жағдайында шашлык жегіңіз келсе осы рецепті міндетті түрде жасап көріңіздер өте дәмді әрі жұмсақ болып шықты видео ұнаған болса лайк басып пікір қалдырып достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар